Бүгін Алматыда Кеңес Нұрпейісұлының туғанына 80 жыл толуына орай тау тұлға тарихшыға тағзым атты еске алу кеші өтті. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген ғылым қайраткері, Ұлттық ғылым академиясының академигі 1935 жылы Алматы облысы Райымбек ауданы Саты ауылында дүниеге келген. Түрлі тақырыпта 20-дан астам монографиялық ғылыми еңбек пен кітаптар жазып, тарих ғылымының дамуына үлес қосты. 10 ғылым докторын, 40 ғылым кандидатын дайындады. Ұлт тарихына зор үлес қосқан тұлғаның шәкірттері мен көзін көрген інілері кешке арнайы қатысып, мектеп оқушыларына ұстазының ғылым жолындағы еңбектерімен тағылымды өмірі жайлы әңгімелеп берді. Талас Омарбекұлы және оның құрметті бауыры Нұрпейіс Талдыбек ағамыз осы Кеңес Нұрпейісовтың жазып кеткен еңбектерімен таныстырды. Сонымен қоса осы қазақ еліне, қазақ тарихына сіңірген еңбектерімен таныстырды. Оның жаңағы халыққа айтылмаған еңбектерін де осы оқушылармен таныстырып өтті.